Армағайын, дастарханның сәнін келтіретін ұлттық тағамдарды кеңінен насихаттайтын бұл дәстүр мен дастархан бағдарламасы алдағы жарты сағат өздеріңізбен бірге. Қымбатты көрермен, біздің қазақи шаңырағымызға келіп жайғасқан қонақтарымыз бар, ендеше таныс болып отырыңыздар. Айтыскер ақын, парасат орденінің иегері Әселхан Қалыбекова, сондай-ақ дәстүрлі әнші Байқожа Ұлықпан, және де облыстық әдет-ғұрып және салт-дәстүр орталығының қызметкері Гүлшат Жаханқызы. Сонымен қатар бас аспаз Айжамал Тоғайбекқызы. Студиямызға қош келдіңіздер дейміз. Енді жаңа ғана таныстырып өткен болатынбыз, облыстық әдет-ғұрып және салт-дәстүр орталығының қызметкері деп. Әрине, Гүлшат Жаханқызы бағдарламамызда ұмыт қалған тағамдарды насихаттаушы. Гүлшат ханым, енді бүгін қандай тағам әзірлейміз біздің көрермендерімізге? Айтып өтсеңіз. Бүгінгі біздің дәстүр мен дастархан бағдарламасын әзірлейтін тағамымыз жүргем деп аталады. Бұл әрбір қазақтың қазақи отбасыда дастарханнан атауы қалыс қалғанмен жасалу жолы, яғни бұл шек қарыннан жасалатын тағам болғандықтан әрбір қазақи отбасының дастарханында табылып жүрген тағам. Дәл қазір біз Айжамал ханым екеуміз жүргем тағамның қалай жасалу жолын көрсететін боламыз. Мен ісіме кірісейін. Ендеше сізге іске сәт дейміз. Айжамал ханым, бұл жүргем тағамы негізінде уағымалдың тоқ шегі мен шек қарындарынан жасалатын болған. Қазіргі таңда жас келіндеріміз, ауылдағы болмаса қаладағы келіндеріміз осы шек қарынды тағам ретінде пайдаланудан қалып бара жатыр. Шын мәнінде шек қарынның бойында витаминдер деп жатамыз ғой. Осы дәрумендердің барлығы осы шек қарында болады деп жатады үлкен кісілер. Бұның жасалу жолы мынау кәдімгі қойдың тазаланған қарны. Осы қарынды ұзынша етіп, тоқ шекпен ілесе өрілетіндей етіп қырқып аламыз. Негізінде жүргем тағамын бұрыннан ата бабаларымыз сый табақтарға да асатын болған шек қарынды. Себебі қарынның ішінде бір судың ішінде жататын болғандықтан бұл өпке, бауыр, шек қарындардың бәрін ешқашан тастамастан сый табақтарға, әсіресе құдалардың ыдыстарына, табақтарына асып қонаққа тартатын болған. Себебі бір қарынның ішінде жатқандай екі ел араласып құрласып жатқанда ағайын туыстай араласып құраласайық деген негізгі мақсат болған. Міне мынау қойдың тоқ шегі. Осы тоқ шекке ұзын қылып кесіп алдық. Мына қарынды ұзын қылып кесіп алдық. Осы тоқ шекпен бірге қоса өреміз. Сонда мынау қазір қарында бос қалмайды. Тоқ шекпен дәмі үйлесіп бірге былай өреміз бұны. Бұл жаңағы табаққа етті салған кезде өрілген жөргем негізі сән де береді. Әдемі көрініс беріп тұрады ғой. Ертеде ата бабаларымыз мынау жүргенге жөргем ілінеді деген жақсы сөз бар ғой. Ата бабаларымыз мынау ашаршылық кезінде жаңағы туған елін тастап ары бері жаңағы бас сауғалап жүрген кезде осы малдың шегін осылай өріп тау қияларға жаңағы ағаштардың басына іліп кететін болған екен. Ол жүріп келе жатқан жолаушы жолай осы жөргемді жеп кішкене қуаттанып жүрек жалғап ары қарай жүрер барар жеріне аман есен жетсін деген ниетте болса керек. Әселхан апа, тағы да хабарымызға қош келдіңіз дейміз. Енді дәстүр мен дастархан бағдарламасы бұл ұмыт қалған тағамдарды барынша осы көрермендерге насихаттап, сонымен қатар жасалу жолында бірге көрсетеді. Енді қазір ғана жүргем тағамын әзірлеп жатырмыз. Жалпы осы тағам туралы айтып өтсеңіз. Бұл тағамды үйде жасап көрдіңіз бе, дәмін татып көрдіңіз бе дегендей? Бұл тағам өте тәтті болады. Әсіресе жаңағы іліп кеткенінен жаңағы адамдарға керек нәрсе. Өзі бір өлең аузыма түсіп отырып сол бір сұлуын көрші ауылдың қалдым сүйіп бір орында тұрмайды, көңіл биік
болар ма менің жолым, кетейінші жеңгемнің жүргенінен ауыз тиіп дейтін бір. Әй, бәрекелді. Сондай бір өлең бар, бір жігіттің жаңа кетіп айтқан сөз ғой, қазақтың бәрі ақын болған ғой, сол өлеңнен білемін, жеңгемнің жүргенінен ауыз дейді. Сол халықтың, қазақтың қайбырасы болсын, ол мәнді, мәнерлі. Одан кейін мынау жаңағы қазір шек қарын деп, енді оның көп адам оның қадірін білмейді, бірақ шынында да барлық дәрумен осы шек қарында. Оны өріп те жейді, оны қазір бықтырып қойып әдемлеп те, жаңағы сөйтіп те жейді қазақ. Жақсы таңсықтаған ғой бұлда. Енді мына жүргемді қазір көріп отырмыз, Гүлшат ханым мен Айжамал ханымның дайындауында бұл кісілер қарынмен бірге өріп жатыр. Ал біздің үйде көргеніміз тек қана тоқ шекпен ғана. Сізде бұны бірінші рет көруіңіз бе, әлде жалпы білесіз бе? Жалпы қарынмен бірге өретінін білемін. Енді анау молырақ болады ғой кішкене, қарынменен қосасын. Ал енді шектің өзі ғана болса, аз болып қалуы мүмкін. Ол қаймалдың шегі қойдікі ма, ешкінікі ма, соғанда қарайды. Соғанда мән беру керек, өйткені ешкінікі майлылау кемей ма, апа? Иә, ешкінікі майлылау, содан кейін тез қатып қалады. Мынау қойдың шегі, енді ол қазақ қойдың жа сүтінде, етінде, жаңа жүнінде, қой десе, қой дегенше қой деген ғой, барлық. Бәрі пайдалы болған қой малының. Түсінікті. Енді алып анадан туады демекші, анаңыздан естіп үйренген қандай ұлттық тағамдарды білесіз? Біздің анамыз өте қайратты адам болатын, диқанның қызы еді, Ақмырза деген атамыз болды. Сол кісінің қызы диқан еді, ол кісі кетпені кәдімгі мынау Дүйсенбай анау каналда қазғанда ол кісінің сол кетпені өмірі жаңа балшық жабыспай деген ана кетпенді әдемілеп қояды ғой түнімен, әптен жуып кептіріп майлап қояды екен. Сөйтіп сол жаңағы атақты каналды сол біздің аталарымыз қазған. Соның қызы менің анам Тұраркүл Ақмырза қызы. Сол кезден бастап, кішкентайынан бастап сол мынау барлық енді қазақтың ұлттық тағамын істейді ол кісі. Бірақ ең бірінші мына біздің қазір келіндерге, жеңгелеріме үлгі болып қалғаны наурыз көжені. Марттың 13-інде береді. Наурыздың 13-інде береді. Наурыздың 13-інде. 13-інен еш қалмайды. Ол кісі енді қазір қайтып сөп кетсе де, сол 13 күнге таласып жатады. Үлкен келінде, кіші келінде 13 күні мен беремін, 13 күні. Ал енді біздер 22-сінен тойлаймыз ғой. Ал біздің үйіміз, әулетіміз 13-інен бастап наурыз көжені жасайды. Оны өте керемет жасайды тағы да. Соны көріп өстік. Енді анаңыз ол жаңағы наурыз көжені қанша түрден жасайды? Негізі әркім әрқалай жасап жатады. 7 түрден, 9 түрден, немесе 12 түрден жаңағы әртүрлі қосып жатады. Ең бірінші мына қыстан сүр сақтайды. Қысқа сүрді жаңағы сүйектер, нелер қап кетеді ғой, асылмай енді. Солардың бәрін жаңағы сақтап қоя береді дағыны. Соны әптен қазанға қайнатады, соның сорпасын қосады ғой. Содан кейін құрт езіп оның қатығын жаңағы қосады, енді ол пал бір керемет тәтті болады енді ол. Мүлдем басқа дейсіз. Мүлдем басқа. Одан кейін жаңағы жүгері, бидай оның бәрін өзінің ретімен қоса береді. Оған кеспеге жоқ ұзет кәдім, қолдан қамырды илеп тұрып, кеспені талдай кесіп, сөйтіп оны да қосады, кәдімгі қуырып, кәдімгі кеспеге жүстіп. Сонда ол бір енді оның тәттілігін айта алмаймыз, керемет болады енді ол. Дәмі бір бөлек, тоқтылығы ол мүлдем бөлек дейсіз ғой. Иә, оны қысқы сүрден сақталған. Ол әр тостақтың ішіне ана қысқы сүр қағаздан бір-бір кесіп салып жібереді. Сөйтіп бір енді ол кісінің көжесі ел айта жүретін көже болатын. Соны мынау қазір үлкен келін Алтын деген жеңгем бар. Кіші келіні Гүлә деген, Гүлжамал дейміз енді, келініміз бар. Одан кейінгі олардың келіндері бар. Бәрі соны істеп жатыр енді. Дәл сол сіздің анаңыз жасағандай дәм береді ғой бұл кісілерді. Соны қыстай сақтайды бұлар да сүрді. Сондай ғып істейміз деп оны жақсылап істеп жатыр. Жылда біздің үйдің наурыз көжесі аңыз. Сол анау Гүлжамал келінімнің айналасындағының бәрі қашан Гүлжамал наурыз көжесі дейді деп күтіп отырады жыл сайын. Сонымен ол наурыз көжесі дегеннен ана банкілерін өздері тойып банкіге құйып алып кетеді. Сөйтіп жатамыз, сол анамыздан қалған бір жақсы нәрсе сол болып тұр. Ерекше сол наурыз көжесі. Енді осы орайда Гүлшат ханым жанымызға шақырып алсақ, келіп жайғасуыңызға болады. Енді апа, осы ұлттық руханиятымызды көтеруде ұлттық асымыздың алар орны қандай деп ойлайсыз өзіңіз? Бірге жүреді ғой сол руханиятпенен. Егер өзіміздің ұлттық асымыз пісіп тұрмаса, етіміз бұлқылдап қазы қартамыз,
келген мейманның алдына ақ бауырсағымыз төгіліп тұрмаса, өзіміздің жаңағы тартылған жиендеріміз, құрттарымыз солар тұрмаса, енді біздің ол дастарханымыздың сәні кірмейді. Әрине, қазір дастархан мәзір көп қой. Мынау жаңадан шыққан нәрселерді одан да қосады. Бірақ енді өзіміздің соның ішінде қазақтың жейтіні өзіміздің ұлттық тағамдарымыз ғой. Соны ішінен құртты, ананы мынаны тауып жеп отырады, жиенді, жаңағы ірімшікті. Ірімшіктің түр-түрі бар, ұлтты үйде жасаса. Иә, оны соларды жасап. Бұл өзіміздің қанымызбен бірге ғой, оны бала-шағамыз жемесе, бала-шағамыз сондай ішіп жемесе, олардың рухани да, былай өсімі де әлсіз болады негізі. Әрине. Айран сүті, қымызы бәріне бала тоқ болып өссе, рухани жағы да тоқ болып өссе деп оланың. Әрине. Атқа мінеді одан кейін ол бала, домбыра тартады үйде болса. Иә. Соның барлығы біздің өзіміздің тәрбиеміз ғой. Алдыңғы хабарымызда біз жау жүрек деген тағам әзірлеген болатынбыз. Енді осы жау жүрек жөнінде білесіз ба жалпы қандай тағам екенін? Жау жүрек дейді, жау бүйрек дейді қазақ. Иә. Енді оны апаларымыз пісірген енді. Менің анам керек болса анау атасы бір тәтесі күнде қоян ақ біледі екен. Иә. Сол қоянның ерінбей жа қарнын қарнын кішкентай ақ енді оны. Соны алып, соның әбден жуып жа ішіне бүйрегін жаңағы. Жүрегін ішіне салып, тұздап, сол жаңағы бұрыш болса бұрыштап, енді ол уақытта бұрыш аз ғой. Тұздап қойып, жаңын тігіп қояды екен. Ол не, бұл тұраштың түймеші дейді екен. Ойбай, тұраштың түймешін жейміз деп келеді екен. Негізі әйелдің қолы шебер ғой. Ол не істесе де сол жаңағы қазіргідей жаңа картошка менен нені доболдап бүйтіп қора салмайды. Соны бір дәмді қып сөйтіп ұсынатын болған ғой. Бабына келтіріп, иә. Түсінікті. Енді бала күнінен жыр жаттап батырларға еліктеп өскен Нәсихан апа бүгінде бала тәрбиелеуде. Қыздарыңызға қандай ақыл кеңес айтып отырасыз? Енді қазір мына немерелерім бар ғой. Қыздар құтты орнында алып кетті. Келіндер үйде, үш келінім бар. Біреуі ғана сыртта, екеуі қолда. Екі келін, екі ұл, сегіз немеремен бірге тұрып жатырмын. Әрине, оларға кітап оқуды көбірек айтамын. Қазір мынау бәрің бір-бір бала бір-бір сотқын ұстап, әр жерге отырып қалады тағыны. Уақыттың қалай өткенін білмей қалады. Соған сол көбінесе со қарсыласып, мен жаңа кітап оқытқым келеді. Мұсылмандық тәрбиен жөн-жосықты білсін деп, қазір пайғамбарымыздың Сиыр Шәріп кітабын оқып жатыр балдар. Соны күніге арнайы жаңағы уақыт тауып, бір жарым сағат, екі сағат сол пайғамбардың ғұмырынан Сиыр Шәріпті оқып жатыр. Осы сияқты бір жақсы нәрселер, мынау кейде жаңағы интернетімізге де, фейсбугімізге де бірдеңе тәуір нәрселер шығып қалады. Тәуір бір жаңа қиқметтер шығып қалады. Соларды бер келіңдер деп жаңағы. Тыңдаңдар деп соны сөйтіп тыңдатамын. Келіндерім Құдайға шүкір, жан жақты оқыған, тәрбиелі, көргенді болып келді. Қыздарым да тәуір жерге барды. Әрқайсысы өзінің тірлігін, өзінің орнын біледі, Құдайға шүкір. Ендігі о нәрселердің бәрі сол немерелер. Немерелердің өзі жақсы болып тәрбиелі өсіп келатыр. Менің жаңағы 8 немерем бар дедім ғой қолымда. Соның екінші немерем Арабинұр деген қыз бар. Сол қыз мен жылда ораза тұтқанымда мен сүйқын қансын тұрмай-ақ қой дегеніме қоймасаң сәресі деп береді маған. Ол анау менен бұрын тұрып сәресі шайды қойып қояды. Салатты әдемілеп істейді апасының. Ішетін тамағының бәрін орнына қойып, апа сәресіге тұрыңыз деп. Қазір былтыр 30 күнде бір күн тұрмай қалмады, бәрінде тұрды. Сондай бір жақсы ізетпен, иә, сауапты іспен өсіп келатыр. Оны анасы жаңағы келін енді ол тұрмайын демейді. Ол бәрін дайындап қояды ғой енді. Сонда анау қыз өзі менің қасымда жатады. Сол да бір бақытты енді, өте жақсы. Бәрекелді, лайым солай болсын дейміз. Енді осы орайда кезекті керемет бір әнге берсек деп отырмын. Дәстүрлі әнші Байғожа Ұлықпан бүгін бізге қандай ән орындайды екен? Кішкентай кезімізде керемет дастарханда жасалған ас мәзіріне келіп, бір
жанынан өтіп бара жатсақ та үлкен аталарымыз, үлкендеріміз, апаларымыз шақырып, әнші бол, таңдайын тақылдаған әнші бол, бұл әнші бол деп, мынау тіл сынып жататын еді, таңдай сынып жататын еді. Мені де тоқтап алам, атаң келеді артыңнан деген тамаша ән бар. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Сәбит Оразбаевтың әні. Қабыл алыңыздар. Тоқта балам атаң келеді артыңда, бор мойныңды қалжыраған қар тұлға. Сенің сәби сәттеріңнің жарқылын айыр бастап ала алмай жүр алтынғы. Тоқта балам атаң келеді артыңды. Жүзе жүріп жүз құбылған сағымда, жастық дейтін көктеміңнің барындай. Өскен едік сенің анаң екеуміз, осы қарттың мәпелеген бағынды. Тоқта балам атаң келеді артыңды. Болашақ қарт келеді зиялы, кейімесін ата қыран ұялы. Сен сыйласаң сәби шақтың жарқылын, атаң саған ұзақ өмір қияды. Тоқта балам атаң келеді артыңды. Ақылыңа айырбаста күлкіңді, қайтесің сол күлкі дейтін шіркінді. Бейғам күліп өспеген соң өз басым, бос күлкіні ұнатпаймын бір түрлі. Тоқта балам атаң келеді артыңды. Тоқта балам атаң келеді артыңда, дария шалқар даналығын алтыңда. Сенің сәби сәттеріңнің мысқылын айыр бастап ала алмай жүр алтынғы. Тоқта балам атаң келеді артыңды. Бәрекелді, құлақтан құрықсыз алған әсем ән мен сәтті күй, көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең мен сүй деп Ұлабай атамыз тектен тек айтпаған керемет ән болды. Атамыз есімізге түсіп, енді тоқтау болам, атам келет артымнан деген тамаша әнді. Осы сіздердің керемет дайындап атқан ас мәзірлеріңіз, маған асатқан керемет құйрықтары, керемет үлкен бес бармақта асатып жатқан таңдай тілдері есіме түсіп, осы әнді жолдадым. Енді апа, халқымызда тағамға байланысты осы қалыптасқан тамаша салт дәстүрлерде көп болған, солардың бірі аққұла дәстүрі. Енді осы дәстүр жайлы жалпы өзіңіздің естуіңіз бар ма? Осындай тамаша дәстүрлердің қолданыстан шығуына не себеп деп ойлайсыз? Оған енді ол аққұла дәстүр деген ертеректе болу керек. Ертеректе болғанда да осы өзіміздің қазақта болған дәстүр. Жаңағы байлар мысалы өздеріне ғана егін егіп қоймай, сол елдегі кедей кепшік, жарлы жақыбай қарып қасілерге де арнап, ол егіннің артынан соларға арнап егін еккен. Қосымша егін еккен. Олардың сыбағасын соған егіп, сөйтіп соны жаңағы кейін
анау егін пісіп орғанда соларға өздеріне ортырып, өздеріне бөліп беретін болған. Тарықпау ғой бұл енді анау. Иә. Жаңағы кедей кепшікте тарықпай, қиын қыстау кезеңде сол бөлісіп жаңағы егіннен үлес алып күнін көрген. Бұл біздің сол өздегі байларымыздың мейірі, солардың қайыры сондай болған. Енді одан кейін мынау 70 жыл бізді орыс билетті жаңағы байда кедейде бәрі теңдік болды, әйелдер еркекте тең. Соның арқасында біз енді ол дәстүр ұмытылып қалды. Иә. Әйтпесе дегенмен ол өте жақсы дәстүр. Адам болғасын өпесе ұсақ бірдей болмайды, біреу бай, біреу кедей, біреуде нан бар, біреуде жоқ. Әлде де мысалы сондай нәрселер бар. Әрине. Сондықтан сол кезде байлардың ойлап тапқан ол аққылы деген қазақтың өзінің бір жақсы дәстүрі. Соны сіңірген, соны содан күні көріп, қазақ өлмеген, өскен, өнген, қатар отырған байларменен соның жылқысын бағып, қозысын, қойын бағып, әрине біз тарихта оқығандай адам, жақсы адам, жаман адам бүгінде де бар. Кейбір сараң байлар жаңағы абай айтпақшы, қиын да бермейді жаңағы. Болды өзіндей болсын, азғыр-азғыр деп баласына жаңағы айтады ғой. Иә. Ондай да бар болған, бірақ енді елде жақсылық та көп қой біздің қазақта. Жақсы дәстүр де көп. Иә. Осы жасалып жатқан жүрген тағамына байланысты, мынау біздің Торғай облысының қазақтары баланың апыл-тапыл жүріп келе жатқан жас нәрестені жаңағы тез жүруге бейімдеу үшін осы жүргем деген дәстүрді өздерінше жаңағыдай ұстанады екен. Ол мысалға біз өсіп келе жатқан балаға қол арба беріп жатамыз ғой, үш аяқта жаңағы тез жүрсін, тез талпынсын деген ниетпен. Ал бұрынғы ата-бабаларымыз киіз үйдің жанындағы төменгі жаңағы сыртқы бауына бірнеше тәттілерді, ойыншықтарды іліп-іліп қояды екен де, сол арқаның бойымен баланы арғырай жүргізеді екен. Сонда арқанды бойлай жүріп жүргенге жүргем ілінеді деген осы бір дәстүрге де кішкене саяды. Арғырай бала тәттіге қарай ұмтылып, өзі арғырай жүр салып кетеді деген ниет болған екен. Түсінікті. Енді ата бабамыз ғылымы жоқ заманның өзінде пайдасын дәлелдеп, игілігіне пайдалана білген. Сондай ақ асымызға біз бүгінгі күні шоши қарап жүрміз. Енді бәлкім мұның бәрі олардың жан жақты зерттемегендігінен болар. Қалай ойлайсыз? Енді ол оның анау пайдасын зерттемей айтқан шығар, бірақ зерттеп атқандар да бар ғой. Қазақтың қазы-қартасының қадірін кім білмейді? Қазақтың қуырдағының, қазақтың тағамдарының қадірін барлығы да біледі. Бірақ соны мына қазір біздің әйел балаларымыз қызмет істеп кетті, өнер қуып кетті, ән қуып кетті, оны кім істеп отырады үйде? Сондықтан да көп істемей қалды, әйтпесе ол істелінеді барлығы. Қазақтың дастарханында бәрі де бар қазір. Осы істегеннің барлығы, осы қазір керектің, не керектің бәрі бар қазақтың дастарханында. Бірақ оны кез келген қазақ істей алмайды. Кез келген мына келін сияқты жаңағы әдемілеп, орамалды тартып, анау ішек қарынды өріп, мынандай қымызды әдемілеп баптап отырған сирек. Қазақтың тойларына көп барамын, тойға шақырады. Сол шақырғанда сол тойдың егесіне өлең алып барамын, өлең апарамын. Міндетті түрде. Міндетті түрде. Өлең алып барып, сол олардың көңілін рухани көтеремін, рухын көтеремін. Бәрекелді. Мен оны бір пайдаға асырып, болмаса айтпесе бір өзімнің бір жаңағы пайдам үшін істеп жатқан нәрсе емес, сол осы өлеңді ұмыттырмай қазақтың мынау ақындарының дәстүрін жалғастырып жүргенім. Барған тойларым қуанып қалады, жақсы келдіңіз, келгеніңізге рахмет деп кеткенімше арқамнан қағып жатады. Сол қазақтың абзалығын алып жүрген адаммын. Ал енді өлеңді бір жағы еш уақытта мен енді сол қаламды қолыма ұстауға келмей қалған кезде қоятын шығармын. Оған дейін қоя алмаймын енді. Әрине. Қолыма қалам ұстауға шығамын деп тұрғанда, сендер осы қабырға шақырдыңдар, оның тақырыбы не? Дәстүрім, дастарханым деді. Соған арнап мен өлең жазып келдім, соны оқып берейін. Бәрекелді. Тыңдайық ендеше. Алдына жақсы ортаның жайылған дастарханым, ет жесең орны бөлек құрт қатқан ақ сорпаның, қыста бар қазы қарта, көктемде қозы марқа, сағынтқан мейманымен болады арқа жарқа, ақ пейіл аналары жүзіне нұр жияды, ізетпен балалары
қолыңа су құяды. Таңдайға балтатыған ежегей малтасынан, білдірмей әкетушек әженің қалтасынан, бауырсақ бәтір наны, мың жылға татыр дәмі, қып-қызыл қазан жаппа, қақпақтай басыңдағы, кеспесі күн батқанша, бидайы ел жатқанша, қарныңды ашырмайды, тар көже таң атқанша, жұп-жұқа жұқпа наны, қарттарға құп болады, айранға салып қойсаң, аштықтан құтқарады, қызының көркі қандай, ұлының серті қандай, шекер мен мейіз қосқан жеңгеңнің женті қандай, белдеуде кер құласы, теберік ел мұрасы, астан соң күмбірлейді төрдегі домбырасы, сапырып қымыз шұбат, ішсеңіз бойға қуат, даланың сусынынан дарыйды жанға шуақ, қазақы сана жырым, салтым мен бағалымын, дастархан мырзалығым, дәстүрім даналығым. Бәрекелді. Керемет, апа. Керемет, енді бұл өлеңнің ішінде барлығы сыйып кетті. Бағаналы бір айтып қалдым. Ұмыт қалған тағамдарымыздың, иә. Керемет өлең, расында да. Енді осы орайда ас үйге де назар аударсақ деп отырмыз. Айжамал ханым, асымыз дайын болды ғой. Иә, дайын болды. Мынау заманауи ыдысымызбен, сиқырлы қақпақтың көмегімен. Иә. Дайын болды. Қазір біраз дем басылсын. Енді қазір наварға жасап. Астына әдемілеп аскөкті қойып шықтыңыз. Енді оның үстіне тураймыз ғой жүргенімді. Иә, жегенге ыңғайлы болсын деп. Әдемілеп турап, ыдысымызға салып, қонақтарға ұсынамыз. Айжамал ханым, енді дайын болды ғой? Дайын болды. Енді алып кесеңіз болады, біздің қонақтарымыз. Дәмінен ауыз дейсін, бағасын берсін бүгінгі тағамын әзірлеу. Есі мұрынды жарып тұр. Бізде барлығы заманауи үлгіде болғандықтан енді санышқымен жеуге тура келеді. Енді дәмінен ауыз дейдік, дәмі қалай екен, апа? Жаман емес, жақсы. Ұлықпан. Керемет. Дәмі жақсы. Жақсы. Енді Айжамал ханым, сізге үлкен рахмет айтамыз. Расымен де дәмі өте тіл үйретін дәм екен. Керемет. Мұны жаңағы жөргемді үлкен табаққа да қосқан екен бұрынғылар. Иә. Себебі әркім жақсы көретіндер бар ғой. Иә. Соны үлкен табақтарға осы жөргемді әдемілеп істеп, бұлбыратып, үлкен табақтарға да қосылуға болады, үлкен кісілердің алдына қоюға. Келіндер енді кейінгілер ұмытпасын енді соны. Жөргемді пайдаға жаратсын. Иә. Балашаға жеп, жаңа витамині бар, басқасы бар. Нәрала берсін. Елдің тамағы ұмыт қалмасын, қазақтың тамағы. Айтқаныңыз келсін. Енді алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне таяп қалды. Енді қуыс үйден құр шықпа деген қазақ халқымыз ғой. Сондықтан да біздің арнайы сый-сияпатымыз бар. Ендеше тарту таралғымызды қабыл алыңыздар. Мінекей. Ой, рахмет. Сіздерге. Рахмет, Айнел. Қымбатты көрермен, бұл дәстүр мен дастархан бағдарламасы ұмыт қалған тағамдарды барынша насихаттап, көрермендерге барынша көрсетіп, қалай жасалу жолын сіздерге түсіндіріп өту. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне таяп қалды. Енді біз жасаған бүгінгі жүргем тағамын сіздер де үйде дайындайсыздар деген сенімдеміз. Біздің кеңестеріміз кәдеге жарасын, әрине біздің кеңестеріміз кәделеріңізге жарап жатса, әрине мына біздің мақсатымыздың орындалғанын деп білеміз. Сіздермен болған мен, Аида Бибулла қызы, келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.